Соңғы бір айда Қазақстан шекарасынан өтетін адамдар саны 10 есеге кеміді. Ұлттық қауіпсіздіктің комитеті төрағасының орынбасары, шекара қызметінің директоры Дархан Ділманов Сенат қабырғасында тілшілерге осылай деп ақпарат берді. Оның сөзіне қарағанда, шекара күзетінде тұрған әскерилер арасында карантинге жатқызылғандар жоқ. Бірақ коронавирустың алдын алуға байланысты шекарашылар кезекті ауысымдағы қызметке кіріспес бұрын және жұмыстан кейін міндетті түрде медициналық тексерістен өтеді. Это порядка 48 миллионов за год проходит. Шекарадан өтетіндер ана құрылма азайды. Бізде жылына 48 миллионға жуық адам өтетін. Яғни олардың арасында біздің азаматтар мен өзге елдердің азаматтары болатын. Қазір соңғы бір айда 10 есеге азайған байқап отырмыз. Бұл түсінікті реакция деп есептеймін. Себебі адамдар өзінің денсаулығына алаңдайтыны белгілі.